футболдан Қазақстан ұлттық құрамасы Кипр мен Бельгиядан кейін FIFA рейтингінде 5-ші сатыға төмен сырғып, 121-ші орынға табан тіреді. Әрине көңге қаяу түсіреді. Футбол елімізде ескерусіз қалды деп айтуға келмейді. Қажетті қаражат бөлінеді. Футбол федерациясының ресми мәліметінше 250-ге жуық стадион, 7000 футбол алаңы бар. Аяқды бойындағы аяқ алысымыз қайтсек жаңа деңгейге шығады. Әріптесім Индира Жылқайдарованың репортажы. Ұрымтал сәтті мүлт жібермей төпелеп гол соғып, қарсыласын шаңғаптырып, көрерменін таңғалдырып, мұндайда жанкүйерде еш жоқ. Футбол десе, ішкен асын жерге қоятын елордалық Ернат Базылмен тілдестік. Ішкі чемпионаттың ойындары әдемі жақсы, бірақ мүждігі народын жандай дәрежеде өте нашар. Томсара ойланған ол тіпті күтпеген жерден ұсыныс айтып қалды. Өткенде айтып отыр ғой, жаңа жерде лимитті бәсе алып тастаймыз деп легионерлігі. Мен ойлаймын өте дұрыс шара, сол кезде бәсеке болады. Әйтпесе біздің ойыншылар үйреніп қалған, бәрібір жұмысқа полеға шығамыз, бәрібір зарплатамыз осындай деп. А ертең лимит болмаса, олар андай жаңа шеттік легионерлермен тікелей бәсекеде өздерін доказать ету керек. Жанкүйерге жеңіс керек. Бәлкім намысқа тиіп шымбайға батырса, ел футболының сәні кіре ме дейді. Ал бапкерлер мұны шамдана қабылдады. Легионерлерге шектеуді алып тастаса, Қазақстан футболшыларының құрамаға енуі қиындайды. Одан футбол дамымайды. Меніңше Қазақстанда боксқа көбірек көңіл бөлінетін секілді. Бәлкім, әйтсе де қазақ футболына бұрынғыдай жағдай жасалмайды деп құршөппен ауыз сүрту артық. Азды көпті алға басу бар. Бірақ қап әттеген айда аз емес, дейді депутат Сәкен Қаныбеков. Бұрынғай шығын нормативі жоқ, дейді ол. Мәдениет және спорт министрлігі ұсынған мәліметімен бөлісті. Беріліп жатқан жеңілдігі әр облыстан былай есептеп қарасақ, 1 миллиард береді, 2 миллиард. Астана қаласына 3 рет негізгі сұраныс бердім. Қанша қаражат бөлініп жатыр? Біріншінде 1 миллиард деді, одан кейін 1,5 миллиард деді, одан кейін 2 миллиард деді. Жалпы бұлай айтатындай, ашық айтатындай әңгіме болмады. Жергілікті бюджет демеушінікі, әйтеуір қаражат бар делік. Сонда қазақ футболының аяғына тұсау болатын не? Аузы дуалы мамандар пікірі мынаған саяды. Өзіміздің халқымызға жақсы мына академиялар құрып, жақсы центрлер құрып, жақсы жасөспірімді үйрететін мына нелерді қойып, жаттықшылар, сол кезде біз өсеміз. Бүгінде елімізде 475 спорттық мектеп бар. Оның 230-дан астамы футболдың еншісінде. Ондағы алаңдарда 35 мың бала ала доп қуып жүр. 1 мың бапкері бар. Мен де керемет футболшы боламын. Еркебұлан Сейдахмет, Дмитрий Шамко. Көп игроктарға еліктемін. Иә, тәрбиеленушілер бар ғой, бірақ жеңістерімізді жеңілістер басып озып тұр. Жанкүйері біткен ұлттық құрама жақында Кипрдан жеңілгенде кейіді. Бельгия ойсыратқанда да ұнжырғасы түсті. Ойын өрнегі өзгере ме деп ұлттық құрама жасағының өзінен сұрадық. Нам нужен уровень игры поднимать. Когда-нибудь мы точно к этому придем. Лишь бы 200 лет не прошло. Тренерский тірлікке кіріспеймін. Бізге қандай установка береді, қандай жұмыс береді, біз сол жұмысты атқаруға дайынбыз. Сәл сәттілік жетіспей жатыр. Кәсіби шеберлікті шыңдау үшін тағы не істеу керек деп ойлайсыз? Қазір шығады жақсы ойыншылар біздің Қазақстаннан. Сол себепті олардың сәл өскенін күту керек. Енді біз қалай өстік, бізге бір доп бере салды сол өскен балалар. Ал ұлттық құраманың жаңа бапкері чехиялық Михал Билектің жоспарын сұрай алмадық. Вообще ни слова. Я говорю по-русски. Материал дайындау барысында аяқ допқа шеберлік бәлкім қазақтың қанында жоқ шығар деген ой да келді. Например, в боксе, там, знаю, казахша күрес, мы сильные, но почему-то в футболе нет. Прошу болельщиков. Жанкүйерлеріміз сабырлы болсын. Бір боксшымен, бір балуанды жаттықтырумен 11 жаннан құралған команданы шынықтыру екі түрлі дүние. Қазақстанға уақыт керек. Депутаттар керісінше легионерлерден гөрі шетелдік бапкерлерді көбейтсек дейді. Бізге сырттан сондай бапкерлерді алып келу керек біз. Вот солар қазіргі мына оқып жатқан жас өспірімдер дайындау керек. Қазір командада 6 легионер ойнауға рұқсат. Инфрақұрылым дүзеліп, сауатты бапкермен төреші көбейсе дейді мамандар. Көп мәселені нақтылау үшін футбол жайлы заң түзілсе дегенде уәж айтылды. Ойын сапасы жақсарса, рух та пайда болады. Біз барлығымыз қазақ еліне сенеміз, қазақ футболына сенеміз. Талай
солай шетелдік бапкерлерді, легионерлерді де жалдап жүрміз. Бөлінетін қаржыда қыруар деседе аяқ допшылар әлі де арманымыздан алыс. Қалым қауым қазақ футболының қамын жейтін қарекет жанаямай ойнайтын жас футболшыларды тәрбиелеу деп отыр. Алаңға нағыз теңбіл доп тарландары шықса, әлем чемпионатында доп тебеміз бе деген үміт жоқ емес. Индира Жылқайдарова, Әлібек Қалиев, қорытынды жаңалықтар.